Ардақ, соңғы кезде мындай тренд бар да, балалар әке шешесіне звондайды, мен сені жақсы көремін, немесе әке шешесі баласына звондайды, мен сені жақсы көремін деп телефонмен. Соның реакциясын түсіріп интернетке салады ғой. Сондай нәрсеге қалай қарайсың? Күшті нәрсе деп ойлаймын, білмеймін, мен маған ұнайды сондай видеолар көрген. Мен сені жақсы көремін деп айтамын. Мен сені де түсірейінші қазір. Звондашы анаңа. Қойшы. Звондашы, көрейік та. Кімге? Анаңа бірінші звонда, көрейік. Мен постоянно айтамын ғой мамама. Қазір звонда, көрейік. Қалай болады? Қазір. Мамаға звондаймын ба бірінші? Иә, анаңа звонда бірінші. Қазір. Доступно болса. Қазір көрейік. Гудок кетті. Алло. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, анашым. Мама, бала кезімізден тәрбиелеп өсірген үшін Аллахтың кешірім мейірімі болсын, мама. Әмин, әмин. Қалай келе жатсыздар? Альхамдулилля. Мен сізді қатты жақсы көремін, мам. Алло. Мам, естіп жатсыз ба? Мен сізді қатты жақсы көремін, Алла разы болсын. Мен де сені жақсы көремін, ботам, сол Алла разы болсын. Соны айтайыншы деп звондадым, мама. Соны айтайыншы деп звондадым. Рахмет, рахмет, Алла разы болсын, мен де сені жақсы көремін. Жақсы, мама. Отбасы, балаларың бәрін жақсы көремін, құмшағым сол. Жақсы. Шүкір деймін күнде. Жолдарыңыз болсын, мама. Рахмет, әмин. Жақсы, жеткенде хабарласамыз ғой. Жұмыстасың ба, үйдесің бе? Жұмыстамын. Жұмыстамын. Жақсы, мама. Ассалаумағалейкум. Таңертең ассалам қарсы аламын деді. Все, все, хорошо. Айтып қойдым мен оны. Жанар айтты. Жақсы, алейкум ассалам. Алла разы болсын. Әмин, баршамызға Алла разы болсын. Ардық, қызыңа звондашы. Қызыма? Қай қыз? Кез келген қызыңа звондашы. Нұрила деген қызым бар. Жетті. Сен де қоймайсың. Керісінше, Нұрила маған звондап, мен сені жақсы көремін деп айтады, мен енді оған айтайын, иә? Алло. Алло, Нури, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Жаным, қалайсың, балапан? Жақсы. Нури. Нурила. Ау. Мен сені қатты-қатты жақсы көремін, білесің ба? Білемін. Сен де қойма. Балапан? Қалай, бәрі жақсы ма? Иә. Өз жаным сол. Жақсы, давай, асам, хабарласам, иә? Иә. Тағы біреуіне звондайын ба? Әкеңе звондашы. Әкеме? Иә. Ой, ол кісі қазір ұйықтап қалмаса. Сен бәріне звондаттың ғой, субханалла. Абонент временно недоступен. Оставь. Недоступен. Ондай да бар. Болды, иә? Досыма звондайын. Давай, досыңа звондашы. Досыма звондашы. А то мама, папа да бәрі тек. Досым бар, соған звондайын. Асхат деген досым. Алло. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам уа рахматуллахи ва баракатух. Сен ана немен громкийға қосып қойдың ғой ма, Асеке? Ау? Громкийда тұр қойдың, громкийда. Өшірші. Иә, иә. Өшірсе, қолыңа алсайшы. Қалай біліп қоясың? Алыстан естіліп тұрсың ғой. Асеке, мен звондап тұрған себебімді айтайыншы сразу. Давай, давай. Анау пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады ғой. Сахабалардың арасында мынандай бір сүннет бар да енді. Хадисте де келеді жалпы. Қазіргі таңда ұмытылған сүннеттердің бірі. Мен сені Алла разы болсын жақсы көремін, Асеке. Осы үшін ғана звондадым. Машалла. Алла сені де жақсы көрсін. Кім үшін жақсы көрген болсаң, Алла сені де жақсы көрсін. Әмин, әмин. Сені жақсы көреміз, Алла разы болсын. Машалла. Жазакалла хайран. Все, брат, давай. Бітті ма? Бітті, брат. Алла разы болсын. Әмин, ассалаумағалейкум. Алейкум. Болды ба? Болды, осымен. Болды, осы жерде. Рахмет.